Өтен Ахмет, құн. Ол қызулау екен. Ашының буы болар, өзінше сал-сері сияқтанып көрінгісі келетіндей. Аузы қалың кірден сірне болған көнетөс шалбарының қалтасына қолын қайта-қайта парқыштап тұр. Арасында арақ ішесің бе, коньяк ішесің бе деп менен көз алмай қоқиланып та қояды. Жоқ, екеуін ішпеймін. Сен жайсаңсың ғой. Иә, ендеше мен сенімен әдейі сөйлесейінші деп келдім. Рахмет. Арақ ішпейтін мұндай жақсы болар ма? Әйтпесе кім білет, қызды мен әдеп шекарасынан аттап, байқаусызда бейтаныс бейкүнә жанның жанын жаралап тастауы мүмкін еді. Бөрі арығын білдірмес, сыртқы жөнін қампайтардың керімен өзін өзі іштей алдап жүрген жан ғой. Мен оның сағын сындырып, жанын жаралағанда не ұтам? Онсыз да Құдайдан ауыр жаза алған. Иә, Құдай бәрін көреді, бәрін біледі. Әр нәрсені өзінің орнына қояды. Оған осы Мәзиттің ащы тағдырда бұлтартпас бір дәлел демекпін. Мәзит ауылдағы мынау деген ең сұлу қызға үйленген. Ай десе аузы, күн десе көзі, құлын дене жүргенде сәмбі талдай солқылдайды. Білектей қара бұрым қоз құйрықтан төмен түсіп өкшеге дейін жетіп тұр. Аялы да ойлы жанары көктемгі қара судың тұнығындай, жалт етіп бір қарағанда жүрегіңді тесіп жібергендей ау шіркіннің. Мәзит те осал жігіт емес еді. Орта бойлы, шымыр, мінезі өткірде өктем, бетіме жан баласы тіктеп қарамаса дейтін нағыз өзімшіл тәкаппар. Кеудегернеге менмендігінен болар, келіншегі ақ нұрды адам түгілі желдің өтінен де қызғанатын. Келіншегін қызғанатын сондай, күндіз күлкі, түнде ұйқыдан айырылды. Күндіз үйден аттап шықса болды, бұның ізін аңдып жүрген біреу бұл кетісімен жып беріп үйге кіріп алатындай. Ағнұрмен сұхбат қызық құратындай көрінеді де тұрады. Шырт ұйқыда жатып кенет шошып оянады да оң жағын қарманады. Ақнұр орнында жатыр ма жоқ па? Алда-жалда келіншегі дәретке шығып кеткендей болса, жүрегі су етіп тас төбесінен бір-ақ шығады. Мені Құдай ұрды деп ойлайды. Жас жұбайын сонша қызғанатын себебі де жоқ емес еді. Сұлуды кім сүймейді деп ол далаға шықса, қарсы ұшырасқан еркек заты оған сұқтанбай өтпейтін. Үйге келетін келімді кетімдер де ашықтан ашық көз сұғын қадаумен болар еді. Мұны көрген Мәзит қызғаныштан ішіне шоқ түсіп, бір ысып, бір суиды. Тікенектің үстінде отырғандай қылпылдайды. Таза шуын тырнадан алады деп, кісілер кеткен соң жазықсыз Ақнұрға тиіседі. Уыздай тоқ балтыры көйлектің етек астынан жарқ етіп қалса да, білегі жең ұшынан бір бұлаң ете қалса да, аяқ астынан күйіп пісіп шыға келеді. Алда-жалда Ақнұрдың біреуге қарап жымиғанын көрсе, табан астында көгеріп сазарып талып қалуға да бар. Күйеуінің қазмыр қызғаншақ мінезінен қорыққан Ақнұр болса, қазақ әйеліне тән ұяңдықпен оның ығын есіп, тіпті үстіне дұрыс киімде кимейді. Жаздың ыстығында да аяғынан жылы шұлығын, басынан орамалын тастамайды. Бөтенгісі көрсе бетіне тіктеп қарауға да жасқанар еді. Дауыстап күлмек түгілі жымиюды да ұмытқан. Мәзиттің азнаулақ дос-жарандары да оның қызғаншақ мінезінен парықсыз дөрекі қылығынан сақтанып, әрі жалығып, өзара емен жарқын араласуларында қойып, бұл үйді анадайдан айналып өтетін болған. Бірде ауылға оқу бітіріп бір жас маман келе қалды. Өзі агроном, кекіл шашы жалбыраған қара торының әдемісі, қияқ мұрт, қыр мұрын, жанары отты қара көз, мінезі еркін, жайдар екен, сөзі бар, әзілкеш. Сәлетінде бәрбірге шай ішіп отырған ғой. Үй иелерінің қабағынан араларындағы бір үйлесімсіз қайшылықты сезді ме, бағзыдан жеткен бір ескі әңгімені айтты да салды. Бұлай, бір кісі әйелін өлердей қызғанады екен. Қайда барса да әйелінің қасынан бір елі қалдырмайды. Үйде де көзінен бір сәт таса етпепті. Бірде кешкі апақ-сапақта әйелі етке қамыр илеп жатады. Қызғаншақ күйеуі қасында отырса керек. Кенет әйел, ойбай, қайтейін ай, дәретім кеп қалды. Қолым қамыр-қамыр, дамбал бауымды шешіп жіберші дейді күйеуіне. Асығып аптығып. Қызғаншақ байы тух деп күледі де, жұбайының айтқанын істей қояды. Зып беріп сыртқа шығып кеткен әйел, арада біраз уақыт өткенде екі беті алаудай боп қызарып жайнаңдап қайтып келеді. Мен не істеп келдім білесің бе деп сұрайды байынан. Ой, нәлет-ай, не істеуші едің?
дәрет сындырдың ғой деп тыжырынған Жаманбай ашуланған болып. Жоқ, дейді күйеуім басынған құтырған қатын. Көңілдесіммен жолығып басылмай жүрген құмарымды тарқаттым. Ал дамбалымды сен оған өз қолыңмен шешіп бердің депті. Сонда қызғаншақ байы санын соғып, әйелдің құдай өзі ынсабына бермесе, аңдып та тыйым салып та түк шығара алмай дегенсің ғой, деп бейшара тәубесіне келген екен дейді. Дастархан басындағылар қарқ-қарқ күліп жатты. Ақнұрдың екі беті әуелде нарттай болып қызарып кетті де, найза кірпіктерін желбірете ақырын ғана жымиған. Соның өзі аңдып отырған Мәзиттің жанына шоқ түсірді. Тура басқа шапшыған есерғаннан құлақ шекесі шыңылдап, көзі қарауытып кетті. Бірақ шыдады. Бірде жұмысынан түскі асқа кешігіңкіреп келген. Үйге кірсе, келіншегі Ақнұр шынашағы майысып агроном жігітке шай құйып беріп отыр. Қызу оттың лебіндей лап еткен қызғаныш толқыны Мәзиттің бүкіл жан дүниесін алаулатып алып кетті. Далада аңзақта көп жүріп қалып қатты шөлдеппін. Ақнұр болса сенсіз маған шай беретін түрі жоқ. Қоярда қоймай сұрап ішіп отырмын деген, егін жай аралап жел қағып күн жеп жүретін агроном сөзін естімеді де. Шай көңілсіз, шала-пұлы ішіліп, агроном жігіт шығып кетісімен, Мәзит жемтігіне ұмтылған қара құстай бірден келіншегінен бас салды. Тісін шақыр-шұқыр қайрап кіжініп боқтық сөздерді астау-астауымен төкпеледі. Ақнұрды құлап жатқан жерінде тепкіледай келіп, жұдырықтадай келіп, осының бәрі аз болғандай, бір кезде оны далаға шашына сүйреп шығарды да, жолай қолына іліккен арқанның бір ұшын Ақнұрдың белі мен мойнына екі ұшырап байлады да, екінші ұшын сөреде сұлы жеп тұрған ат құйрығына жалғады. Жем қапты лақтырды, шылбырды шешті, сосын атқа қарғып мінді де, ұлан даланы бетке алып тебініп қалды. Ақнұрдың кеудесінен жан шықпай тұрғанда қанша жер, жан шыққан соң қанша жер сүйреткенін өзі де білмейді. Бұл екі ортада болып жатқан сұмдықты ауыл көріп, естіп, біліп, дүркіресіп біраз жігіт атқа қонып Мәзиттің артынан қуып қаумалап жүріп, ақыры ұстап алмаса, есі кетіп елірген күйі Мәзиттің әлі де сілікпес шыққан өлікті құр сүйретіп шаба беретін түрі бар екен. Не пайда, қауым елді сұлулығымен де сүйкімді нәзік қылығымен де тамсандырған Ақнұрдың тау тасқа соғылып быт-шыт болған ай жүзі, денесіне қараудың өзі де аса аянышты, әрі қорқынышты да еді. Ауыр қылмыс жасалды, кінәлі жазаға тартылуы керек, бірақ Ақнұрдың жақындары адам таңғаларлық сабырлық көрсетті. Болар іс болды, өлген қайтып тірілмейді, Құдайдың басқа салған шығар десті. Ақнұрдың қырқын берген соң аға інілері оңаша жиналып, орталарына Мәзитті де шақырды. Қызғаншақ адам аңқау келетін көрінеді, араққа сылқитып тойғызады. Сосын бәрі жабыла кетіп тырдай етіп шешіндіреді де, аяқ қолын мықтап байлайды. Ағаларының ең үлкені Дәуіт хирург еді. Пышағын жалаңдатып, сен біздің сүйікті қарындасымызды жазықсыз қорлап өлтірдің дейді кіжіне сөйлеп. Сүйегімізге өшпестей қара таңба салдың. Қанға қан, жанға жан, бірақ біз сені өлтірмейміз. Еркектік арың мен барыңды ғана аламыз. Жаман жаның өзіңде қалады. Ышқына шыққан айқай естілген жаның төбе құйқасын шымырлатыпты. Енді сен еркек емессің, әтексің, өмірден қызыл көзденіп түрелік болып өтесің. Мәзит бастапқыда өзінше намыстанып, бүйткенше өлтіргендеріңнің өзі жақсы еді деп біразға дейін бұлқынып бағады. Ушемін дейді, асыл бөлемін дейді. Қайдағы, бәрінен де жан тәтті екен. Қашан көрсең де тойғанша арақ ішіп алып өстіп бу бұрқырайды да жүреді. Тек бойжеткен қыз яки жас келіншек көрсе болды. Әлгінің алдынан да артынан да қадалып ұзақ қарап қалады. Оның бұл әдетінен әуелде ауылдың қыз келіншектері үркіп шошып жүрді де, аржағында дымы жоқ болған соң кейін оны адам екен ау деп мүлдем елемейтін болды. Бірақ Мәзиттің артына қызыл көз деген ат байланды. Құн үшін төленген қазақы жазаның ең ауырын арқалап, мына жалған пәнидегі өлшеулі қысқа ғұмыры тым ұзаққа созылып, қор болған Мәзит әлі жүріп жатыр деседі. Өтен Ахмет, оқыған Сұңғат Ғазиз. Құрметті тыңдарман, егер әңгіме ұнаса, лайк басып, арнамызға тіркеліп пікір қалдырып отырыңыздар. Бұл біздің арнамыздың дамуына үлкен әсерін тигізеді. Аман жүріңіздер достар, жан жақтарыңыз аман болсын.